Еліміздегі баспана бағасының көтерілуі себептерін анықтайтын талдаудың қорытындысы қараша айында белгілі болмақ. Бүгін парламент мәжілісінде өтіп жатқан үкімет сағатында бәсекелестікті қорғау агенттігінің төрағасы Болатбек Қуандықов осылай деді. Айта кетейік, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қазір тұрғын үй бағасының көтерілу себептеріне талдау жүргізілуде. Сондай-ақ сауда нарығында АИ-80, АИ-92, АИ-93 маркалы бензиннің бағасына да қатысты түйінді мәселелер бар. Агенттік төрағасының айтуынша, ТМД елдерінің монополияға қарсы органдармен бірлесіп, бұл мәселелерге де талдау жасалып жатыр. Сондай-ақ Еуразиялық экономикалық комиссиямен бірлесіп, электр энергиясы роуминг қызметінің трансшекаралық нарықтарда зерттелуде.